Құрметті көрермен, енді осы тақырыпты студияда кеңінен талқылаймыз. Студия қонақтары Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Болат Керімбек және де Қазақстан Республикасы туризм және спорт министрлігі туризм индустриясы комитеті басқармасының басшысы Ғалымжан Мұстафаев. Қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Рахмет. Рахмет, уақыттарыңызды бөліп студиямызға келгендеріңізге. Сонымен қатар бір сәттен кейін көмек центр оңалту орталығының директоры Аманжан Әбдікәрімов тікелей байланысқа қосылады. Енді жағы айтып отырмыз ғой, екі жылдай болды осы тақырыпты көтеріп келе жатқандарыңызға, жалпы парламент қабырғасында болсын, үкімет болсын. Енді қазір елде бұл құмар ойындарға тәуелділік мәселесі өте өткір, жасөспірімдерде осыған байланған деп айтып отырмыз. Ал сандарға келейікші, сандар не дейді? Қанша адам құмар ойындарының құрсауында жүр қазір? Енді мәлімет бойынша, енді бұғанға шейін түрлі зерттеу ұйымдары мәлімдеді ғой, 440 мыңға жуық адам осы құмар ойындарына тәуелді деп. Бұл енді нақты цифр. Бұл енді құмар ойындарына көбінесе мына кәмелет жасқа толмаған жасөспірімдер соңғы кезде ойнау мәселесі өте өзекті болып жатыр. Мысалы, мен қауіпсіздік және қорғаныс комитетінің мүшесімін. Сол жерде бізде соңғы жылдары әскери қызметшілерді ойнай бастады. Бұл өте бір алаңдататын дүние. Енді әскер қатарында кез келген азамат отанға қызмет ету керек, бірақ ол жерде де мына телефонды кіргізіп алып онлайн осы жағы ойындар ойнап, бәс тігу дүниелер кездесіп, артында олардың мыңдаған, миллиондаған қарыз ақшалары белгілі болып жұмыстан кету деректері де бар. Сондықтан бұл енді лудомания қазір қоғам дерті болып отыр ғой 21-ші ғасырда. Алып қосарыңыз бар ма? Алып қосарым жоқ, но әріптесім депутат мырзаны айтқандай, ол әртүрлі деңгейде площадкаларда айтылып жүр. Бірде 350 мың, ол 2019-да мәжілістің площадкасында айтылған бір депутаттың айтылған статистикасы. Және де кейінгі зерттеулерде 440 мың деген статистикалар бар, но ол нақты мәлімет емес, официальный статистика емес. Енді жарты миллионға жуық азамат демек осы букмекерлік кеңселердің ойынына құмар болып жүр ғой. Енді одан бөлек жаңа мынадай ақпарат беріп кеттік, бірыңғай реестріне қазақстандықтар енді, ол 3,5 миллион адам екен. Бұл аз сан емес. Енді осы тұрғыда мынандай сұрақ туындайды, біз жалпы тек тыйым салумен ғана шараларды қолдануымыз керек пе, жоқ әлде осыған байланысты түсіндіру идеологиялық бір жұмыстар жүргізіліп жатыр ма? Қандай да бір? Егінде жаңада өздеріңізге белгілі, 22 жылдың желтоқсан айында бұл заң жобасы 7 шақырылымдағы мәжіліс депутаттарының бастамасымен, бір топ депутаттарының бастамасымен заң жобасы 55 поправкадан тұратын заң жобасы бастамашылық жасалған болатын. Ары қарай олар үкіметтің қорытындысы жолданды. Тиісті үкіметтің несімен бұрыстамалық тапсырмасымен министрлікке түстік, как өкілетті орган есебінде. Бұл осы заң жобасы бірнеше площадкаларда, яғни атамекен және кәсіпкерлік палаталарында, кәсіпкерлердің субъектілерінің ассоциацияларында және де басқа да субъектілер осыған қатысты ойын бизнесі мен лотерея қызметіне қатысты түрлі кәсіпкерлік субъектілерін бірнеше площадкаларда обсуждение жасалып, нәтижесімен депутат мырзаның айтып тұрғандай, біз заң жобасын ағымдағы жылдың бірінші наурызында үкімет қорытындысының президент әкімшілігімен келісім деген қорытындысын енгізген болатынбыз. Осы 55 поправкадан тұратын заң жобасы толықтай өз қолдауын тапты. Бұдан бөлек 19 апрельде бірқатар мәжіліс депутаттарының бастамашылығымен 50-ге жуық поправкалар қайтадан ұсынылды. Оның ішінде 35-і қолдау үкіметтің қорытындысымен және де президент әкімшілігінің келісімімен 35 поправкасына бірлескен қолдау табылып, бүгінгі сағат 10-да өткізілген екінші мәжілістің екінші оқылымында бұл 90 поправкадан тұратын заң жобасы қолдау тапты. Және де осы жұма күні 7-ші маусым күні сенатқа жолдау жоспарланды. Ары қарай сенат екі оқылымды өткізіп, нәтижесімен мемлекет басшысына осы айдың аяғына жолданатын болады деп жоспарлаймыз. Себебі өздеріңізге белгілі, үшінші ұлттық құрылтайда мемлекет басшысы осы лудоманияға қатысты емін алаңдатушылық білдіріп, осы мәжіліске
және де Сенатқа осы заң жобасын осы сессияның аяқталғанша дейін неге президент әкімшілігі қабылдауды тапсырған болатын. Бұдан бөлек, бұл енді бұл жаңағы заң жобасында қатаңдату жаңа ойын бизнесіне қатысты іс-әрекеттеріне қатаңдатуды көзделген болса, біз бұдан бөлек жаңағы ұлттық құрылтайда өздері тағы да мемлекет басшысының екінші тапсырмасы ретінде кешен жоспары әзірлеу туралы министрлікке, үкіметке, тиісінше министрлікке тапсырма берілген болатын. Оның нәтижесімен тиісті бірқатар жұмыстар атқарылып, министрлік барлық орталық атқарушыларымен, жергілікті атқарушыларымен пысықталған түрде кешен жоспарының жобасын ұсынды. Үкімет тиісінше осы жылдың 31 мамырында 24 бағыттан тұратын 28 тармақты қамтыған кешен жоспары бекітілді. Яғни бұл кешен жоспар лудомания мен заңсыз ойын бизнесінің жүргізушілерге профилактикалық бақылау жүргізу жөніндегі 2024-2026 жылы бағдарлама арналған кешен жоспар болған. Осы кешен жоспарында жаңа айтып кеткенде разъяснительный жұмыстар жөнінде тармақтар бекітіліп, түсіндірме жұмыстары қамтылған. Түсінікті. Енді мынау көмек центр оңалту орталығының директоры Аманжан Әбдікәрімовті тікелей байланысқа қоссақ, режиссерлер дайын болса. Аманжан мырза, қайырлы кеш, естіліп тұр ма? Қайырлы кеш, құрметті студияның тұрғандар. Аманжан мырза, жаңағы әріптесім мынау әлемдегі қай мемлекеттер көбіне осы лудоманияға шалдыққандар бойынша рейтингті бастап тұр, я болмаса қай мемлекеттерде көптеп ойнайды дейтін сюжет дайындаған, ақпаратты жинаған екен. Сол жерде мысалға Жапонияда 10 жастан 30 жасқа дейінгі жастар құмар екен лудоманияға, осы ойындарға. Енді осы тұрғыдан сұрақ, бізде Қазақстанда кімдер көбіне ынтық болып келеді құмар ойындарға? Қай жастағылар? Енді жастар бізге келетін, біз жұмыс жасайтын жастарлар 14 жастан бастап 45 жасқа дейін бізге емге адамдар келіп жатыр. Сондықтан мен осы коридорда айтай алам, осындай жастар бар, осындай адамдар. Енді бағанадан бері айтып жатырмыз, бұл лудомания кәдімгі ауру деп қабылдау қажет деп. Бұл тұрғыда ресми түрде сертификатталған емдеу бағдарламалары бар ма бізде? Тек қана мемлекеттік жоқ бағдарлама, мемлекеттікте тіркелген. Абылай жекеменшік бағдарламалар бар. Осы бағдарламалар Россиядан, Америкадан келген бағдарламалы, сол бағдарламамен біз жұмыс жасап жатырмыз. Өткені лудомания мен наркоманияның ешқандай айырмашылығы жоқ. Бұл жерде енді тамыры, түбі бәрі бірдей. Сол үшін біздің бағдарлама бойынша көп адамдар жақсы таза өмір бастап басқарып жатыр өзінің өмірін. Жақсы, түсінікті. Рахмет, Аманжан мырза, уақытыңызды бөліп қосылғаныңызға. Е, Болат мырза, енді бізде рахмет, сау болыңыздар. 17 облыста және 3 қалада осы жағы психикалық аурулар демдейтін орталықтар бар. Сол жерде де осы лудоманиямен ауыратын, ойын құмарымен жағы ауырып жүрген азаматтарды емдеуге болады. Сонымен осы жекеменшік орталықтар да бар. Енді халықаралық тәжірибеде арнайы протоколдар әзірленген. Сол протоколға сәйкес жағы ембейді. Енді емдеуіне қатысты алдында да бірнеше сұрақтар болған. Бір айда ма, екі айда емделе ма деп толық айығу үшін бір жылдай көлем кетеді екен. Осы жағы алғашқы кезеңде осы лудомандарды анықтап осындай орталықтарды емдеуге болады. Емделіп шығып жатқандар бар ма? Енді бүгінгі таңда өткен жолы осы парламенттің қабырғасында осы сұрақ тұрғанда бір 16 адам ғана тіркелген екен. Көбісі бұл әлгі учет дейді ғой, тіркеуге ашық жария етіп тіркелгісі келмейді. Көбісі әлгі жария етпеудің салдарынан жолын өздері іздейді, бірақ көп жағдайда емделмейді. Өте қиын бұндай әлгі ауру деп айтуға да болады, душар болған отбасыға да айтуға болады. Содан кейін мына неге мәліметтер соңғы жылдары ажырасу бізде енді Қазақстанда кең етек алып жатыр ғой. Әрбір үшінші отбасын құрған семья ажырасып жатады. Соның негізгі әлгі себептері отбасындағы ұрыс керістік.
осы енді әсіресе ер балалар ойнайды ғой бұл ойынды. Сол ер балалардың күйеуінің осы жасырын семьясын айтпай үйдегі мүліктерін немесе ақшаларын машинесін сатып жіберіп артынан кейін осы ажырасуға келіп жатады. Сондықтан бұның әлгі ойын құмарлықтың тікелей де және жанамада қоғамға тигізетін, отбасыға тигізетін залалы да зияны да көп. Енді өзіңіз осы сұрақпен тікелей айналысып жүрсіз ғой, көптен болды. Енді мынандай сұрақ, бұл заңнамаға қазір өзгерістер енгізіледі. Сенат егер мақұлдаса, иә, сол өзгерістерді қандай өзгерістер нақты қазір бір жаңа нәтижесін беретін, сол жөнінде айтып бере аласыз ба? Енді жаңа айтып өттіңіз, бізде әскерилерді қосып қойдық. Егер әскерилер одан былай жаңа ойнайтын болса, бірден жұмыстан қуылады деп. Сол сияқты тағы қандай өзекті өзгерістер бар? Бағана бір сұрақ қойдыңыз ғой, осы халықты ақпараттандыруға қатысты. Осы жерде мына әскери қызметкерлер, мемлекеттік қызметшілер және арнайы жағы сала қызметкерлер, ол мысалы төтенше жағдай министрлігі тағы басқа да осындай салалар бар. Сонымен қоса мына бюджеттік мекемелердің басшылары, яғни емхана, мектеп деген мекемелер бәрі бюджеттік мекемелер ғой, солардың басшылары да ойнауға болмайды. Яғни бұл жерде ақпараттандыру жұмысы кең етек алу керек, себебі әлгі кейде заңды білместік жауапкершіліктен босатылуға негіз болмайды. Сондықтан біз қазір 90 мыңға жуық мемлекеттік қызметші бар. Жалпы тұтастай алғанда 300 мыңға жуық адам осы мемлекеттік қызметші және бюджеттік қызметкерлер барлығына мемлекеттік қызмет агенттігі арқылы ескертулер жасалу керек, түсіндіру жұмыстар. Яғни жаңа заң қабылданды ғой. Ал енді кейін бір мекемелерде, казинода немесе жағы букмекерлік жағы кеңселерде ойнап жатқаны белгілі болып, немесе суретке түсіп, қоғам тарапынан анықталып жатса, ол азаматтар бірден жұмыстан шығарылады. Яғни бұл жерде қоғамдық бақылау да өте жоғары болады. Енді жаңағы сұрағыңызға тоқталатын болсақ, бұл заң не береді бізге? Яғни біріншіден жаңағы қарызгерлер, борышкерлердің тізімі 3,5 миллион деді ғой, осы несие алғандар. Яғни несие алып, қарызданып жүрген адамның өзі тіпті казиноға барып, тіпті қарызданғанша, ол азаматтар мүлдем осы тізімдегі адамдар ойын ойнай алмайды. Ол бір. Екіншіден, бұл жерде 21 жас деп белгіленді. Біз 25 жасқа шейін осыны көтерген едік, бірақ үкіметтің қорытындысы бойынша қолданмады. Енді бұл да адамдардың құқығына, мына бизнеске шектеу жасайды деп. Бұған дейін қанша жас еді? Бұғанға шейін де 21 жас болған. 18 болды алдында сол. Соның екінші шектеу, мысалы бізде түрлі блогерлер әлеуметтік желіде осы ойынды жарнамалап атады, жағы кеңсе орындарын, вот оларға тыйым салынады. Содан кейін шетелдік жағы онлайн ойындарды ойнатып жатқандар кейін анықталса, түрлі осы қаржылық мониторинг органдары арқылы, онда олар 2 жыл жағы қылмыстық жауапкершілікке тартылады, яғни сотталады. Осында шектеулер бар. Енді бұл өзгерістердің ішінде тағы да көзге шалынғаны мынау, иә, жаңа трансляция бойынша, болмаса жарнамалау бойынша спорттық каналдар, жалпы спорттық трансляция жасайтын каналдарға мүмкіншілік беріп отыр, иә, бұны жарнамалауға. Ал жаңа блогерлерді тілге тиек етіп қалдыңыз. Кез келген блогер жарнамалауға болмайды, иә. Жоқ, әлде осы спорт айналасында жазып жүрген, болмаса спорт жаңалықтарын айтып жүрген блогерлер жарнамаласа, ол жазалануы мүмкін бе? Бұл барлығына ортақ. Бұл жерде жалпы осы құмар ойына қатысты кез келген жарнама заңмен тыйым салынады. Кез келген блогер болсын, оның қандай бағытта жұмыс істеп жүргеніне қарамастан. Ол блогерді ертең бір жерден куәлік алып, кез келген газеттің немесе бір сайттың тілшісімін деп көрсетіп жарнама жасауға да болады ғой. Бірақ біз тұтастай оларды бөле жармай, барлығына әлгі тыйым салуды жөн көрдік. Енді осы тұрғыда одан кейін жаға өз-өзін шектеу дейтін түсінік бар, иә? Ол жақсы механизм. Иә, жақсы механизм енгізіліп отырған. Осы өз-өзін шектеуде жас ұлғайды. Шатаспасам. Жас емес, бір жылдан 10 жылға дейін. Жыл, иә, мерзімі. Иә, бір жылдан 10 жылға дейін. Осы жөнінде кеңінен айтып беріңіздер. Енді мен бұл жақсы механизм дейтінім, мына жағынан мен айтқым келеді ата-ана ретінде. Мысалы, 18-ге толмаған балалар болса, кез келген ата-ана жағы өзімен әлгі шектеу деген арнайы тіркеледі ғой. Сол кезде өзінің балаларына да
әлгі ата-анасы ретінде келісе отырып, осы шектеуді қойып қойса, ол 10 жылға шейін созылды ғой. Яғни ол баласы қазір 18-ге толып жатса, 28-ге шейін ол ойнамайды деген сөз. Сондықтан біз өзіміздің балаларымыздың болашағы үшін алдын ала қамданудың шарасы. Бұл өте жақсы. Бұрын 1 жыл болған ол. Бұл жөнінде толықтырып кетсем, бұл негізінде бұл норма, өз-өзін шектеу туралы норма, 20-шы жылдың 2-ші шілдесінде ойын бизнес туралы заңына толықтыру енгізу тәртібімен енгізілген болады. 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап іске асырылды. Осы, яғни қағаз түрінде өз-өзін шектеу, дәстүрлі қағаз түрінде. Бұл норманың енгізілгеннен бастап, бүгін күнге дейін 6100-дей адам өзін шектеген болатын. Оның ішінде де жаңа айтып отырдық қой, бұрын 6 айдан 1 жылға дейін ғана мерзімде шектелді деп. Оның срок ограничениесі өткендердің ішінен алып тастағанда 3,5 мыңы бар. Но дегенмен біз бұл мен тоқтап қалмай, осы ағымдағы жылы біз министрлік жаңа цифрализация министрлігімен және Аунит компаниясымен бірлесіп, электронды EGOV Mobile қосымшасы арқылы өз-өзін электронды шектеу нормасын енгіздік және оны іске асырдық. Оны, яғни, оның енгізу 18-ші наурыздан бастап іске асырылған болады. Осы бүгінгі күнге 2,5 айдың көлемінде 119 мыңнан астам адам азамат электрон түрде EGOV Mobile қосымшасы арқылы енгізілді. Осы арқылы біз қазіргі уақытта осы азаматтарды шектеудің нормасын арттыру, жаңағыдай 350 мың бір сайт деректерде, бір жек деректерде 440 мың адам ұлдаманды бар деп отырмын. Сол арқылы осы электронды шектеу, жаңағы қағаз түріндегі шектеу арқылы біз сол ұлдамандардың көлемін азайту басты мақсатта қорып отырмын. Енді мынау заңсыз лотерея қызметін ұйымдастыру бойынша әлеуметтік желілерді бақылау бойынша, яғни экономикалық тергеу департаментімен қандай жұмыстар атқарылады? Бұл бағытта Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушы кодексінде 445-те прим 1 бабында жауап көрсетілген, яғни осы баптың 6-шы тармақшасында оператор лотерея емес және де оны агенті болып танылмайтын тұлға лотерея қызметін заңсыз ұйымдастырған болып ұйымдастырса, ол заңсыз әкімшілік заңсыз іс-әрекеттер болып саналады. Осы ұйымдастырған үшін жеке тұлғаға 100 МРП, егер де кіші кәсіпкер субъектісі болса 300 МРП көлемінде айыппұлдар қаралған. Осы жыл басынан бастап жаңағы мемлекет басшысының өткен жылғы 4-ші 42-дегі Совет безопасности берілген тапсырмасына сәйкес осы министрліктің именно осы лудомания бағытында, яғни ойын бизнесі мен лотерея қызметінің жұмысты күшейту бағытында мемлекет қызметшілерінің 20 единицасын бөлінген болатын. Осы ретте тиісті 2 управление құрылды министрліктің жанынан, яғни ойын бизнес саласында және лотерея қызмет саласында мемлекетті бақылау жүргізу және де мониторинг жүргізу. Мониторингтің мақсаты осы социальный сеттердегі заңсыз өткізіліп жатқан лотерея қызмет ұйымдастыруларды анықтап, оны ары қарай правоприменительный порядкеде оны әкімшілік іс қозғау нәтижесін болды. Бұл жөнінде бірнеше біз министрдің тарапынан социальных сеттерде, әлеуметтік желілерде біз хабарламалар берген болатынбыз. Яғни бүгінгі күнге 5 әкімшілік іс қозғалып, соттан өткізілді. Яғни оның ішінде павлодарлық бір блогерге қатысты, Жетісуда 2 кәсіпкерлік субъектісіне байланысты, Астана қаласында 2 кәсіпкерлік субъектісіне қатысты әкімшілік іс қозғалып, оларға 100 МРП көлемінде айыппұлдар салынды. Және де соттың қарауында бұның негізінде 445-те 1-дің примінің бабының хаттаманы біз толтырамыз да, ары қарай сотқа қарауына жібереміз. Соттың қарауында қазір 10 материал, осында әкімшілік материал қарауда. Бұдан бөлек 30 материал қазір субъектіге әкімшілік жауап қолдану шарасын қаралу барысында. Енді жаңа жарнамаға тағы бір зер салсақ, мысалға шетелдік платформалар бар, иә? Жаңағы шетелдік сайттар бар. Сол шетелдік сайттарға кіре қалсаң, казиноның, я болмаса, жаңағы лотереялардың жарнамалары атып шығады алдыңнан. Енді олармен күресу жолдары қалай болады? Шетелдік сайттарға да тосқауыл қойып отыра ма сонда, демек? Я барлығына мониторинг жүргізіледі ғой. Мысалы, былтыр осы электронды платформа туралы жаңағы ұсыныстар енгізілді ғой. Бұл жерде тек қана осы ойын бизнесіне қатысты емес, өзге де
жағы балалар көрмейтін басқа да жарнамалардың, мысалы әлгі вейпке қатысты жарнамалардың барлығы бұл сайтты ашқанда шығып тұрады ғой. Осылардың барлығына шектеу қойылған. Яғни ол шектеуге арнайы бізде мониторинг жүргізіледі. Сол мониторинг бойынша анықталып, тиісті органдар әлгі тиісті жазаларын жаңа шығарып атады. Бұғаттап отыруы мүмкін деп айтты. Бұл жерін толықтырып кетсем, ақпарат және мәдениет министрлігінде, мәдениет және ақпарат министрлігінде теңгерімде кибернадзор деген ақпараттық жүйесі бар. Осыған 5 орган, бас прокуратура, біздің министрлік, ақпарат және мәдениет министрлігі, АФМ, қаржылық мониторинг агенттігі және де МВД осы 5 орган өзі кибернадзорға тиісті ақпараттар енгізеді, яғни незаконды контенттер бойынша. Яғни біздің Қазақстан Республикасында ойын бизнес туралы заңның 6-шы бабында интернет казино мен электронды казиноның тыйым салынған. Осы ретте оның барлық интернет ресурсты өткізіліп атқан жаңа интернет казино, электронды казинолар бұл бәрі заңсыз болып саналады. Егер де бұл жөнінде бізде Қазақстанның белсенді азаматтары және де түрлі осы саладағы қоғамдық бірлестіктермен бізге ақпаратты түсіреді, біз соған кибернадзор ақпараттық жүйесіне мәліметтер енгізіп дальнейшін блокировка жасауға. Бүгінге осы 5 айдың қорытындысымен 5873 интернет контенттер бұғатталды. Оның ішінде министрлікпен 813 жаңа контенттер бұғатталып, тиісті жұмыстар жүргізілді. Но бірақ бір жерде атап кету керек, бір интернет казиноны бұғаттауды оның көп уақытталады, 10 күннен 60 күнге аралықта министрлікпен жаңа ақпарат мәдениет министрлігі. Но бірақ бұл жерде де бір минусы бар. Бір интернет, бір сайтты блокировка жасау, одан ары қарай 243-тей оның зеркальный сайттары ашылады да. Бүгін бұғатталып жатқанда оның ары қарай тағы да бірнеше зеркальный сайттары ашылады. Түсінікті. Енді тағы бір айта кететін, осы жерде бір маңызды дүние бар. Осы өзгеріске еніп жатқан мынандай бір түсінік бар, иә. Лудоманияға энергетикалық сусындардың қандай қатысы бар? Енді бұл жерде қатысы тікелей жоқ болса да, энергетикалық сусындардың жалпы адам ағзасы үшін өте зиян екендігі анықталды. Бұл әлемде де анықталды. Бізде осы энергетикалық сусындарды, осы заң жобасы аясында оларға да шектеу қойылады. 21 жасқа дейін жаңағы кез келген жасөспірім, жастар, егер жасы толмаса, оны жаңағы дүкенде сатып тұрған сатушы жағы ол жастағы азаматтарға сата алмайды. Біріншіден, екіншіден, әр жерде бізде қоғамдық орындарда жағы сауда үйіндерде автоматтар тұрады. Бұл жерде әрине сатушы жоқ. Сатушы болмаған соң ол автоматтар оның жас ерекшеліктерін анықтай алмайды. Сондықтан ол былай сатылымда болмаса, оған жағы тыйым салынып отыр. Яғни автоматтар арқылы да сатылуы мүмкін емес. Сонымен қоса, бұл энергетика напитектер енді тарихына келетін болсақ, бұрындары бұл Америка Құрама Штаты Вьетнамға соғыс кезінде әскери жігерлендіру үшін, күш жігер беру үшін бұл напитектерді ойлап тапқан деп белгілі. Ал енді бұның тікелей жастарға ағзасына да зиян болуы бүгін таңда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымдарды оны мәлімдеді. Растап отыр, иә? Иә, растап отыр. Сондықтан біз енді ақыры құмар ойыны дедік, ана да лудомания деп жатырмыз, мына жақта вейп деп жатырмыз. Бұнардың барлығы Қазақстанның болашағына, жастар үшін өте зиянды. Сондықтан тұтастай осы мәселенің түбіне балта шабу үшін осы заң аясында әлгі оғанды шектеу жасалды. Керемет бастама. Рахмет, бүгін студиямызға келіп, екінші оқылымда мақұлданған заң жобасында өзгерістер жөнінде айтып бергендеріңіз үшін. Істеріңізге береке берсін, одан да жақсы-жақсы бастамалар көтерулеріңізге тілектес. Біз құрметті көрермен, студияда болған қонақтар тағы бір мәрте таныстырып өтейін. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Болат Керімбек, Қазақстан Республикасы туризм және спорт министрлігі туризм индустриясы комитеті басқармасының басшысы Ғалымжан Мұстапаев болды.